Hello everyone, welcome to our English lesson. Баршаларыңызға сәлем, біздің ағылшын тілі YouTube арнамызға қош келдіңіздер. Жалпы біздің YouTube арнамызда сіздер ағылшын тілін оңай әрі тез үйренудің әдістерін үйренетін боласыздар. Және ең бастысы сөйлеу кезінде қолданылатын көптеген жаңа сөздермен танысатын боласыздар. Бүгінде біз сіздермен дәл сол жаңа сөздерді үйренетін боламыз, яғни сұрақтар, сұраулы сөздер. Біз ағылшын тілін үйренген кезде бір нәрсені сұрау үшін, бірден бір нәрсені алу үшін қандай сөздерді қолданамыз. Сол сабақты сіздермен бірге өтетін боламыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Ең көп танымал сұрақ ол кім деген сұрақ. Ағылшын тілінде кім дегенді who деп атаймыз. Who кім? Және what не деген сұрақ болады. Одан кейін why неге, яғни why неге. Where қайда, when қашан, қашан, which қайсы, whose кімнің, whom кімге, яғни whose кімнің болатын болса, whom кімге, how many қанша, яғни many саналатын заттарды сұраған кезде осы how many деп сұраймыз. Ал how much қанша саналмайтын заттарды сұрайтын кезде how much деп сұраймыз. Одан кейін how far қалай ұзақ, немесе how long как долго, ол да қалай ұзақ деп аударылады. Немесе how often қалай жиі. Міне ағылшын тіліндегі ең көп қолданатын сұрақты сөздер осы сөздер болады. Қазір біз сіздермен тағы да бір мысал келтіріп қайталайтын боламыз. Жаңағы сұрақтарға енді сөйлем құрап көрейік. Мысал who are you? Сен кімсің? Example, I'm a teacher or I'm a student деп жауап береміз. Who are you? Сен кімсің? Енді what деген не деген сұрақ. Оған мысал келтіретін болсақ, what is it? Мысал, мынау не? It is an apple. Мынау алма. What is it? Мынау не? It is an apple. Мынау алма деп сұрақ құрастырамыз. Одан кейін where қайда? Example, where are you from? Сен қайдан боласың? I'm from Kazakhstan, or we can say I'm from Shymkent, or we can say I'm from England деп, яғни қайда екендігін айтуға болады. Сонда where қайда деген сұрақ екен. Одан кейін when қашан? When is your birthday? Сенің туған күнің қашан? My birthday in 3rd of February. Менің туған күнім ақпанның 3-і деп сұрақ қарастыруға болады. Ол бізде when сөзіне мысал болатын. Одан кейін бізде which apple do you eat? Сен қайсы алманы жейсің? Немесе жегің келеді. I eat this one. Немесе I eat this one. Мен мынаусын жегім келеді. Немесе мен мына алманы жегім келеді деп айтуға болады. Сонда which бізде қайсы деп аударылады. Бізде how many, how much деген сұрау сөздері бар. Сұрақтар, яғни how many біз қанша саналатын заттармен қолданатын болсақ, how much-ты қанша саналмайтын заттармен қолданамыз. Example, how many apples do you eat? Сен қанша алма жейсің? Ол кезде алма бізде саналатын болғандықтан how many сөзін қолдандық. Және how much milk do you drink? Қанша сүт ішесің сен? Деп сұрасақ болады. Бұл жерде milk, сүт бізде саналмайтын болғандықтан біз how much сөзін қолданып тұрмыз. Міне дәл осы сұрақ сөздерін міндетті түрде естеріңізде сақтап, дәптерлеріңізге жазып алыңыздар. Себебі сөйлеу кезінде де немесе қандай да грамматикалық тапсырманы орындаған кезде де бізге ең қажетті сұрақтар осы болып табылады. Тағы да бір есімізге салып кетейік. Who кім, what не, where қайда, when қашан, why неге, whose кімнің, whom кімге, which қайсы, how many қанша саналатындарға қолданылады, how much қанша саналмайтындарға қолданылады, how far қалай ұзақ, how long ол да қалай ұзақ, how often қалай жиі. Дәл осы сұрақтарды міндетті түрде естеріңізде сақтап алыңыздар. Және біздің каналымызға тіркеліп, пікір қалдырып, лайк басып кетсеңіздер болады. Біз сіздермен келесі сабақтарда ағылшын тілінде ең қажетті
сөздерді бірге үйренетін боламыз. Міндетті түрде арнамыздан алыстамаңыздар. Goodbye everyone.